Математика пәні сабақтың тақырыбы тең топтармен санау, тең топтарға бөлу. 71-ші сабақ. Бүгінгі сабақта заттарды топтап санауды және заттар тобын бірнеше тең бөліктерге бөлуді үйренесің. Бейне жазбаға назар аудар. Оқушылар әр партаға 2 оқушыдан отырды. Сыныптағы оқушылардың санын қалай жылдам есептеуге болады? 2-ден жұптап санаған ыңғайлы. 2, 4, 6, 8, 10, 12 және тағы солай жалғаса береді. Сандық сәуленің бойынан 2-ден санаймыз. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Жұптап кез келген саннан бастап санауға болады. 1-ден бастап 2-ден санаймыз. 1, 3, 5, 7, 9. Сондай-ақ есептеуді басқа тең топтармен де санауға болады. Мысалы 3-ден. Дене шынықтыру сабағында ұлдар 3 лекпен сапқа тұрды. Ұлдарды санайық. 3, 6, 9, 12. Ал қыздар 4 лекпен сапқа тұрды. Қыздарды санайық. 4, 8, 12, 16. Заттарды 5-тен санаған ыңғайлы. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Көптеген затты ондықпен санау ыңғайлы. Жиынтықта 10 дана ермек саз бар. 6 жиынтықта неше дана ермек саз бар? Ондықпен санап көрейік. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Бір қатар заттарды тең топтарға бөлуге болады. Стадионға 15 бала келді. Ойын ойнату үшін балаларды 5 баладан тұратын топтарға бөлу қажет. Балаларды 5-тен бөлуге болады. 3 топ болады. Суретте 10 алма берілген. Ол алмаларды әр себетке 5-ден салу керек. Неше себет қажет болды деп ойлайсыңдар? Сонда бірінші себетке 5 алма және екінші себетке 5 алмадан келді. 10 алманы 5-5-тен бөліп салсақ, бізге 2 себет қажет екен. Дәптерімізге бүгінгі күнді жазамыз. Номер 3-ші есеп 19-шы бет. Есепте. Номер 4-тің асы 19-шы бет. Есепті шығар. Есептің шартын, сұрағын, шешуін, жауабын жаз. Соңғы есеп номер 5-тің асы 19-шы бет. Бірдей қосылғыштардың қосындысын ата.